Балалар әлемді бейнелейді. Біріккен ұлттар ұйымының бас ассамблеясы ЮНЕСКО ұсынысымен осы жобаның жеңімпаздарын анықтады. Облыстан барлығы 700-ге жуық өнерлі баланың туындылары жіберілген. Оның тең жартысы қалалық көркемсурет лицейінен. Ойы ұшқыр, қолы шебер, болашағы жарқын 33 бала арнайы сертификатпен марапатталды. Қалалық көркем сурет лицейі өнерлі балалардың қолынан шыққан картинаға толы. Бейбітшілік, жарқын болашақ, отбасы мен достар. Олар тақырыпқа шектеу қоймайды. Қиялы ұшқыр. Әр туындының астары терең. Нөмірі 2-ші орта мектебінің оқушысы Нұрай Әлтаева байқауға жолдаған шығармасын киіз басу деп атады. Ұлттық нақыштағы туындысы балалар әлемді бейнелейді. Халықаралық жобасында үздік шықты. Ол арнайы сертификатпен марапатталды. Менің энциклопедияға киіз басу жұмысым енді. Бұл менің өмірімдегі ең бірінші конкурсым. Және де мен өте қуаныштымын осы конкурста ұтқанымды. Қарлығаштың суретін жасадым. Бұл қазақ националдық стилінде орындалған. Балалар әлемді бейнелейді жобасы 20 жыл бұрын қолға алынған, жыл сайын осы атаумен альбом шығарылады. Мақсат балалар шығармашылығын қолдау, өз елінің тарихына, мәдениеті мен дәстүріне дәріптеу. Алғашқы альбом әлем мәдениеті жылына арналды және тұңғыш президент Нұрсұлтан Назарбаевтың алғы сөзімен басталды. Биыл мерейтойға орай балалар әлемді бейнелейді Қазақстан 2 томдығы жарыққа шықты. Байқау еркін тақырыпта жасалады, сондықтан ол жақта балалардың идеялары, шығармашылық шабыты, олардың орындалу техникасы барлығы да ескеріліп отырады. Сондықтан біздер нақты білмейміз қандай бала жеңімпаз атанады. Жыл сайын ол біз үшін құпия сый болып келеді. Сондықтан кітапты көргесін, бізге тізімді жібергесін көріп балалардың жеңгеніне қуанып жатамыз. Еліміз бойынша бұл байқауға 70 мыңнан астам жас суретшінің туындысы қатысты. Қалалық көркем сурет лицейінің 20 оқушысы Қазақстан, ал 10-шы халықаралық марапатқа ие болды. Әлия Оразай, Ғалымжан Орынов, Ақтөбе телеарнасы.